Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар. Студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Праймериздің қорытындысы шықты. Саяси додадағы ең үздік 15 үміткерді бүгін облыс әкімі қабылдады. Сотталған әйелдердің де құқықтары сақталады. Жауғаштыдағы әйелдер колониясына адам құқықтары жөніндегі уәкіл келді. Коронавирустан кейін көбейген ауру, елде екі бала Кавасакиге ұқсас синдромнан көз жұмды. Қазақстанның әлемдік азық-түлік хабтарының біріне айналуға толық мүмкіндігі бар. Ол үшін алдымен ішкі нарықты отандық азық-түлікпен толтыру керек. Бүгін премьер-министр Асқар Мамин үкімет отырысында осылай деді. Осыған орай ауыл шаруашылық, ұлттық экономика, қаржы министрліктеріне ішкі нарықта жетіспейтін өнімдер өндірісін ынталандыруға тапсырма берді. Қолайсыз жыл болса да, күзгі жиын-терінді ойдағыдай аяқтаған агроөнеркәсіп кешенінің барлық еңбеккерлеріне алғысын жолдады. Кеңесте отандық өнімдер әр алуандығын арттыру, ішкі сұранысты толық өз өнімдерімізбен қамтамасыз ету мақсат міндеттері талқыланды. Аймақтар әкімдері тыңдалды. Бірі аграрлық салада арқа сүйерлік аймақ Алматы облысы. Амандық Баталовтың ақпарынша, егін жинау аяқталуға жақын. 409 мың гектар дәнді дақылдар жиналған, жоспар 87,1%-ға орындалды. Ішкі нарықта отандық азық-түлік тауарларының үлесі 85%, импорт 15%. Экспорттық әлеует өткен жылдан 17,8%-ға өскен. Ішкі нарықта азық-түлік тауарлармен тоқталуға келсек, облыста 29 азық-түлік тауарларының түрінің ішінде 10 түрі бойынша қамтамасыз ету 100%-дан асады. 15 түрі бойынша 90%-ға, азық-түлік тауарларының 4 түрі бойынша өндірісті ұлғайту шаралар қабылдануда. Жалпы айтқанда біздің облыста республиканың басқа өңірлеріне мал мен құс етін, жұмыртқа, картоп, көкөністер мен жемістерді жеткізу мүмкіндігіміз бар. Ішкі нарықты азық-түлік тауарлармен толықтыру мәселесі бақылауда. Ел тарихында алғаш рет ұйымдастырған праймериз партияішілік іріктеудің қорытындысы шықты. Саяси доданың соңғы кезеңінде жоғары дауыс жинап, үздіктер қатарынан көрінген 15 үміткерді бүгін облыс әкімі қабылдады. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпар шыққандарды Амандық Баталов құттықтап, алдағы жоба жоспарларын тыңдады. Праймериз партия ішіндегі сайлау тәуелсіз ел тарихындағы алғашқы саяси дода. Тамыз қазан аралығында өткен бәсекеде 1047 жетісулық бағын сынады. Бірі кәсіпкер, бірі қоғам белсендісі, бірі мұғалім. Түрлі сала тұтқасын ұстап жүрген жеңімпаз алғашқы топты бүгін облыстық Нұр Отан партиясы филиалының төрағасы облыс әкімі құттықтады. Амандық Баталов кандидаттардың алда атқарар жоба жоспарын тыңдап, бағдарламаларына нұсқау берді. Депутат должен обязательно рассматривать. Сайлау алды кезеңде өздеріңізді қалай көрсетесіздер, ары қарайғы жұмыс өздеріңізге байланысты. Республика болсын, жергілікті жерде болсын, ең алдымен халықтың қалауы маңызды. Солардың мәселесін шешіп, солардың мұқтаждығын көріп, шеше білу керек. Өз ауылы, өз өңірі үшін шын жаны ашып, жаны ауырып жұмыс істесе, міне сол халықтың адамы. Елбасының көрсеткен бағдарламалары президент жолдауымен басқа да мемлекеттік өңірлік бағдарламаларды жетік білулеріңіз қажет. Сол бағыттармен жұмыс істесеңіздер, нәтиже жаман болмайды. Праймеризде облыстағы нұротандықтардың 94,2%-ы дауыс беруге қатысқан. 77,089 партия мүшесі саяси науқанға бейжай қарамай таңдау білдіріпті. Белсенділіктері республикада алғашқы үштік қатарында тұр. Түйткілді мәселенің түйінін тарқатып, ел дамуына үлес қосады деп көп сенім білдірген қатысушының бірі Мақпал Мыса. Жетісудың ақын қызы бұл бәсекеде ауыл жастарының әлеуетін арттыру, ауылды көтеру бағдарламасын ұсынған. Мен бармаған ауыл қалмады. Аудандағы бүкіл мекемедегі партия мүшелерімен кездестім, ашық әңгімелестім. Мен депутат емеспін, осы праймеризге қатысып жатқан алғашқы тәжірибем. Қалай болар екен деп аса алаңдаушылық болмады, себебі қайткен күнде де менің азаматтық ұстанымым бірінші елдік мақсатта ол депутат болайын, болмайын, ол ақындық жолындағы ар-ұжданым, менің арман мақсатым сол ел жайлады.
Жиын соңында аймақ башысымен кездесуге келген барлық қатысушылар құрғол қайтпады. Бір-бірі праймериздегі белсенді табанды еңбектер үшін облыс әкімінің арнайы алғыс хатын алды. Жалпы партияшілік іріктеу қорытындысы бүгін ресми түрде жарияланады. Облыс аудан қала мәслихаттарындағы мандат санына қарай кандидаттар резервке алынады. Қабірет Мұхамеджан, Жасұлан Шымкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Алматы облысында биыл 58 мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қатарында құрылысы кешеуілдеп жатқандар да бар. Тізімге 10 шорта білім беру нысаны ілігіпті. Бұл туралы салаға жауапты облыс әкімінің орынбасары өткізген жиында айтылды. Рустам Әли әр аудан қаладағы жауаптылардан не себепті кешеуілдегенін сұрап, олқылықты оңалтуды тапсырды. Мәселен, кеген ауданындағы қос мектептің құрылысының кешеуілдеуіне мердігер мекеме кінәлі екен. Бұл туралы тікелей байланысқа шыққан аудандағы жауапты маман мәлімдеді. Әкім орынбасары, егер нысан жұмысы мерзімінде аяқталмаса, мердігер компанияны жауапқа тартып, құзырлы мекемеге шағымдану қажет деді. Жұмыс күшінің аздығынан біраз объектілеріміз кешеуілдеп жатыр. Бұл мысалы Талдықорған қаласында Абай атындағы мектеп, Текел қаласындағы нөмір 6-шы орта мектептің күрделі жөндеу жұмысы, Ескелді ауданында Қаратал ауылындағы мектептің күрделі жөндеу жұмыстары кешеуілдеуде. Барлық аудандық қалалық білім бөлімдері және сол осы мәселемен айналысатын әкім орынбасарлары да аудан әкімдері де бізге уәде беріп отыр. Қазан айының аяғына дейін аяқтаймыз деген. Сотталған әйелдердің құқықтары сақталу керек. Жауғашты ауылындағы әйелдер колониясына Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі уәкілі Елвира Азимова арнайы барды. Істі болған әйелдердің медициналық қамтамасыз етілуі мен жұмыспен қамтылуын тексерді, тыныс тіршіліктерімен танысты. Қазір ла 155-те 4 түзету мекемесінде 400-ден астам әйел жазасын өтеп жатыр. Олардың дені жемқорлық, алаяқтық жолмен ақша табу, нашақорлық бойынша сотталған. Қазақстан Республикасының адам құқықтары жөніндегі өкілі колония ішіндегі медициналық бөлімшелерімен өндірістік аймақтарды жеке-жеке қарады. Сондай-ақ әлеуметтік байланыстарды сақтау және қоғамдағы одан әрі бейімделу мәселелеріне ерекше назар аударды. Вы знаете, что большая часть осужденных... Сотталушылар сот үкімімен бас бостандығынан айырылғанына қарамастан Қазақстан Республикасының азаматтары болып қалады. Заңмен кепілдендірілген құқықтары бар. Сонымен қатар олар ата-аналық міндеттерінен де айырылмайды. Жазаланушылардың қарызы бар екенін білесіздер. Олардың өз отбасы кәмелетке толмаған балалары да бар. Біз Ақмола, Қарағандыдағы түрмелерге бардық. Сотталушылар жұмыс істеп, қарыздарын өтегісі келетіндіктерін айтады. Егер жазасын өтеушілер солай десе, біз оларды қолдауымыз керек. Алматы облысында қамаудағы әйелдер қалауы бойынша еңбек жауғашты көпсалалы кәсіпорында еңбек ете алады. Мұнда бірнеше бағыт ұсынылған: тігін өндірісі, аяқ киім тігетін шеберхана, наубайхана жұмыстары қарастырылған. Сотталушылар ақша табу арқылы әлеуметтік байланыстарды жақсартпақ, сондай-ақ отбасылары мен жақындарына көмектесе алады, дейді қылмыстық атқару жүйесі комитетінің басшысы Жанат Ешмағанбетов. Я работаю в пекарне. Мен наубайханада 17 жылдан бері жұмыс істеймін. Нан пісіреміз. Жалақыны уақытысында алып отырамыз. Жалпы айтайын дегенім, сотталушыларға жұмыс ойлап тапқандарына көп рахмет. Мен бұл арқылы қарыздарымды өтеймін. Отбасыма да көмектесемін. Самая главная работа. Жұмыс бар, ең бастысы сол. Мұнда барлығы дерлік жұмыспен қамтамасыз етілген. Әсіресе қазір елдегі қиын жағдайға байланысты жұмыс істемейтіндер көп, таппай жүргендері де бар. Біз мұнда алдымен өзімізді қамтамасыз етеміз, тіпті үйге де көмектесеміз. Айта кетейік, Алматы облысы колонияларында еңбек кәсіпорындарынан басқа 22 кәсіпкерлік субъекті жұмыс істейді. Бұл қосымша 354 тұрақты жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Тексеріс аясында өкіл сотталғандармен жүргізілетін әлеуметтік және психологиялық жұмыстарға да оң баға берді. Алдағы уақытта елдің басқа аймақтарындағы колонияларды да араламақ. Медет Жұмабай, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Елімізде екі бала Кавасакиге ұқсас синдромнан қайтыс болды. Дәрігерлердің айтуынша, Нұр-Сұлтандағы 2 жасар баланы ауруханаға өте кеш жеткізген. Ал Алматыда қайтыс болған 15 жастағы жасөспірімнің созылмалы ауруы болған. Коронавирус індетінен кейін балалар арасында көбейіп кеткен бұл қандай ауру? Осыдан қалай сақтануға болады? Астаналық тілші дайындаған бейнематериалға назар аударалық.
Мультижүйелі қабыну синдромы бұл жаңа аурудың түрі. Белгілері Кавасаки синдромына ұқсас. Аталмыш аурудан қазір республикада 39 бала ем алып жатыр, өкінші орай екеуі қайтыс болды. Пандемияның бірінші толқынынан кейін Европаның ірі ковид ошақтарынан табылған бұл аурудың белгілері қандай? Баланың дене қызуы. Әсіресе ол дене қызуы өте бір күрделі жағдайда 39-40 градусқа шейін бірнеше күн баланың көзі қызарады, үстінде бөртпелер шығады. Кейбірде ол бөртпелер бетінде болуы мүмкін. Әсіресе ол бөртпе баспармақпен жаңа аяқтың баспармақтары, аяқтың жаңа табанында сол жерде кездеседі дағын, сол жерде ісік пайда болады. Екі аяқпен қолда. Баланың тілі қызарады, бүлдірген тәрізді болады, әсіресе мына тілі. Соны сон барып, бұл балаларда ең бір жаңағы көрінетін синдром шөтуі мүмкін, құсық болып пайда болуы мүмкін. Мультижүйелі қабыну синдромы жұқпалы емес. Үлкендер бұл аурумен ауырмайды. Ол QI инфекциясының симптомды немесе симптомсыз өткерген организмнің әлсіреп қайта оянуы дейді педиатрлар. Демек, баланың иммундық жүйесі мықты болуы тиіс. Ол үшін әр вакцинаны өз уағында алып отыруы керек. Балаларға екпе жасау керек. Оның ішінде жаңа қызылшаға қарсы, дифтерия қарсы сонда екпелер бар ғой. Әсіресе мынау пневмокок. Сол екпені жасап, бүгінгі күнде тұмауға қарсы, грипке қарсы жаңа емдеу басталды. Бір айдан кейін жаңа тұмауға жасалған екпеден кейін, бір айдан кейін пневмококқа қарсы вакцинаны жасату керек. Ол өте керемет мына баланың иммундық жүйесіне керемет жақсы әсер береді. Сондықтан бала ертең ауырмауы мүмкін. Әлде де жеңіл түрімен өте шығуы мүмкін. Бір қуантатыны Кавасаки тәрізді синдромды емдеп жазуға болады. Ол үшін баланы оқшаулаудың немесе арнайы емханаға жатқызудың қажеті жоқ. Тек иммундық жүйені көтеретін ампулалық дәрілер өте қымбат тұрады. Ең төменгі бағасы 500 мыңнан басталады. Ал созылмалы ауруы бар балаларға бір курстық ем жеткіліксіз болуы мүмкін. Сондықтан ауырып ем және ақша іздегенше маска тағу, арақашықтық сақтау және дұрыс тамақтану сияқты қарапайым ережелерді сақтаған жөн дейді мамандар. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Бірлік пен ауылы партиялары бірікпейді. Бұл саяси ұйымдардың екі жақты қабылдаған шешімі. Әр партия өзіндік бағытымен қызмет жалғастырмақ. Бірлік партиясы елдің әлеуметтік жағдайымен ауылдың әлеуетін арттыру мақсатында жоспарлы жұмыстарын жалғастыруда. Жаңа қадамдары жасалып жатыр. Сәйкесінше кезектен тыс 5-ші съезд отырысы да өткен. Ұйым жарғысына өзгерістер енгізіліпті. Бұл туралы Алматы облысы бойынша Бірлік партиясы төрағасының орынбасары мәлімдеді. Айтуынша, бүгінгі күні партия құрамында 180 мың азамат бар. Оның 1300-і өңір тұрғыны. Съезге әрбір облыстан аймақтардан қатысты 100-ге жуық делегаттар видео онлайн ретінде қатысты. Басты тақырып партияға жаңа өзгерістер. Жарлыққа жаңа дамып жатқан саяси өзгерістерге байланысты партияға көптеген өзгерістер енгізілді. Басты мақсатымыз енді болашақта тығыз әрі белсенді саяси жұмыстарды атқару. Жетісулықтар үшін сүйінші жаңалық. Президент жолдауында айтқан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында ұйымдастырылған үздік ауыл әкімі республикалық байқауы өз мәресіне жетті. Конкурстың қорытындысы бойынша үздік ауыл әкімі болып Іле ауданы Боралдай кентінің әкімі Данияр Қоңырбаев танылды. Боралдай сынды өндіріс пен өнеркәсіптің бесігіне айналған берекелі елді мекеннің көркеюіне үлес қосу ауыл әкімінің басты арманы. Конкурста Данияр Төлеуханұлы өз аймағының әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту бойынша жобасын сәтті қорғап шықты. Сөйтіп әр өңірден іріктелген 14 ауыл әкімінің ішінен қара үзіп дара шықты. Тегін емес, ол Боралдайға әкім болып келгелі елден ерек іскерлігін көрсетіп, өз міндетін адал атқарды. Жергілікті тұрғындармен етене жақын болып, ел қалауынан шыға білуге тырысты. Нәтижеде ашық дауыс беру кезеңінде
ең көп опай еншіледі. Бабымен бағы қатар шауып, жүлделі бірінші орынға жайғасқан боралдайлық әкім жетсу жерінің мәртебесін тағы бір мәрте көтерді. Атап кетерлігі жеңімпаз ел ағасы 14 жылдан бері әртүрлі мемлекеттік қызметтер атқарып келеді. Бұл негізгі халықтың маған деген сенім деп ойлаймын. Халықтың дауыс беріп қолдағанына. Екіншіден, әрине, өзімнің коллективіммен бірге осы күнге дейін істеп жатқан қызметіміздің көрсеткіші нәтижесі деп ойлаймын. Президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасында осы бізді жаңағыдай іске асырамыз бірге, осы әрине халықпен бірлесіп халықтың мұң мұқтажын жаңа шешуге көмектесуге тырысып, әр уақыт болашақта әлі жаңағы істейтін қызметіміз, істейтін жұмысымыз әлі көп деп ойлаймын. Мұғалімдер марапатталды. Талдықорған қаласының әкімі Ғалымжан Әбдірайымов бірқатар ұстазға құрмет көрсетті. Оқушылар сарайында ұйымдастырылған салтанатты шараға шаһар басшысы ұстаздар қауымын төл мерекелермен құттықтады. Елу педагогқа Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің құрмет грамотасын, сондай-ақ облыс әкімінің алғыс хатын табыстады. Өлшеусіз еңбектері үшін сый-сияпатта көрсетілді. Мерекелік шараға білім саласының ардагерлері де шақыртылған. Олар жас әріптестерімен тәжірибе бөлісіп, әр бастамаларына табыс тіледі. Кеште мектеп оқушылары ұлағатты ұстаздарға концерттік бағдарламасын ұсынды. Бүгінгі күні мен 21 жылдық үздіксіз педагогикалық еңбек өтілім бар. Барлық ұстаздар қауымын осы төл мерекелермен құттықтаймын. Дендеріне саулық, отбасыларына амандық тілеймін. Қашанда осы білім жолында тек қана шығармашылық өрлеу тілеймін. Талмаңыздар, жаңағы еш аянбаңыздар. Біз қашанда балалардың білімі үшін аянбай еңбек өтуге дайынбыз. Былтырғы жылы 13-те 1 миллиард теңге осы білім саласына бөлінген болса, бүгінгі күні 18.7 миллиард қаражат бөлініп отыр. Оған қарамай, биылғы жылы бізде Талдықорған қаласында 3 мектепті күрделі жөндеуден өткізіп отырмыз. 2.2 миллиард теңге қаражат бөлініп, 3 мектептің ауласын абаттандыру жұмысын бітіріп отырмыз қазір. Дубайда болашақ мұражай салынды. Енді үндістандықтар коронавирусты анықтау үшін бірнеше мыңдық ПТР тесті тапсырмайтын болды. Бішкекте жағдай шиеленісіп кетті. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Бішкекте жағдай шиеленісіп кетті. Тәртіпсіздіктерден бір адам қаза тауып, 600-ге жуығы жараланды. Оның 13-і жан сақтау бөлімінде. Ереуілге шыққан 6000 адам парламент ғимаратына басып кіріп, президент кабинетінің тасталқанын шығарып, өрт қойды. Өрт сөндірушілер парламент ғимаратындағы отты сөндіріп, көше сыпырушылар алаңды тазартып жатыр. Ыстықкөл, Талас және Нарын облыстарының губернаторлары өз еркімен отставкаға кеткені мәлім болды. Сонымен қатар, Қырғызстан астанасы Бішкектің мэрі Азиз Суракматов өз қалауымен отставкаға кетті. Ереуілшілер өз бетінше қаланың жаңа мэрін тағайындап алған. Ол парламент сайлауында жеңіліп қалған Республика партиясының үміткері Жошбек Куеналиев. Бұл туралы қалалық муниципалитет хабарлады. Қырғызстан үкіметі күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Себебі қақтығыстардың салдарынан бір қатар нысанға зиян келген. Енді үндістандықтар коронавирусты анықтау үшін бірнеше мыңдық ПТР тест тапсырмайды. Өйткені жергілікті ғалымдар COVID-19-дан анықтайтын алғашқы қағаз тест жасап шығарды. Қолжетімді сынама қағаз Филуда деп аталады. Құны небәрі 500 рупия, шамамен 6 доллар. Елде бүгінге дейін 2000 адамға сынама тест жасалған. Олардың арасында алдын ала коронавирус індеті анықталған адамдар да болған. Сынама қағаз науқастарды дәл анықтап, оң нәтиже көрсеткен. Тест нәтижені 1 сағаттан аз уақыт ішінде шығарады. Зерттеушілер жаңа тесттің 96% сезімталдыққа ие екен анықтады. Оның жоғары сезімталдығы коронавируспен ауыратындардың барлығын дерлік анықтауға көмектеседі. Айта кетсек, елде мұндай сынамаларды шығаруға ПТР тест құнының қымбаттауы түрткі болған.
Бастапқыда жергілікті ауруханалар COVID-19 тестін тегін жасайтын. Алайда уақыт өте келе кейбір жекеменшік клиникалардың сынаманы ақылы түрде жасай бастаған анықталды. Сонымен қатар ПТР тестінің құнында қарапайым халықтың қалтасы көтермейтіндей қымбаттатып жіберген жергілікті билік жекеменшік ауруханалардан тест бағаларын түсіруді талап етті. Дегенмен ПТР тестінің құны әлі де қымбат болып тұр. Дубайда болашақ мұражайы салынды. Имараттың биіктігі 78 метр. 10 деңгейлі конструкция 30 000 шаршы метр жер учаскесінде орналасқан. Алғашқы 3 деңгейде 202 көлікке арналған паркинг салынған. Ал соңғы қабат балаларға арналған. Онда оқушылар қазіргі және болашақ мәселелерін өз бетімен зерттеп шешеді. Жергілікті биліктің айтуынша, футуристік имарат Дубайдың көрнекті орындарының бірі болады және инновацияларының бірегей инкубаторы болады деп сенеді. Алып конструкция шынымен тот баспайтын болатпен қапталған. Болат қалыптармен қапталған мұражай толықтай араб қаріптерімен безендірілген. Мамандар мұнда болашақ үшін аса маңызды идеялар мен жобалар қарастырылатынын мәлімдеді. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Өңірде жаңғыру жолы ерікті жастар қозғалысы белсенді іске асырылып келеді. Бүгін бір топ Жетісу жастарының карантин кезіндегі белсенді қызметі табанды еңбек еленді. Республикалық жаңғыру жолы штабының мүшелері келіп, 15-ке жуығын арнайы алғыс хатпен марапаттады. Достық үйінде өткен кездесуге Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары мен қаладағы колледж студенттері қатысты. Бас қалалық меймандарға жергілікті студенттердің стартап жұмыстары таныстырылды. Қазіргі таңда осы бағытта Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде жас ғалымдар жобасын іске асыратын орталық жұмыс істеп жатыр. Цель нашей встречи сегодня это встретить. Менің бір байқағаным, Алматы облысында жастар ісін дамыту жақсы жолға қойылған. Жаңа университеттің стартап орталығымен танысып жатырмыз. Студенттер тек жобаларын жасап қана қоймай, оны жүзеге асыруға да мүмкіндік қарастырылған екен. Бұл өте жақсы. Өкінішке орай, кей облыстарда бұл әлі дамымай жатыр. Біз бүгін көріп қуанып қалдық. Қыз-жігіттердің жобалары халықаралық деңгейде жүлделі болып жатыр екен. Садаға тудан облыс құрамасы Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Республикалық чемпионат қазан айының 24-30 күндері Шымкентте өтеді деп жоспарланған. Елішілік жарыста жерлестеріміз командалық есепте топ жаруды көздеп отыр. Жуырда олар Алатау бөктерінде орналасқан Ақбұлақ сауықтыру спорт кешенінде болып қайтты. Онда кеңейтілген оқу-жаттығу жиындарын өткізді. Бапкерлердің айтуынша, жетісулық спортшылар қазір нағыз бабында. Әсіресе Токио олимпиадасына жолдама алған Санжар Мұсаев, Денис Ганкин, Ильфат Абдуллин, Султан Дүзелбаев әлем чемпионатындағы нәтижесін анағұрлым жақсартқан. Қыздардың да шеберлік деңгейі өскен дейді мамандар. Олар келер жылы Парижде өтетін лицензиялық әлем кубогы турнирінде ел намысын қорғайтын болады. Біз жарысқа жеңіске жету үшін ғана барамыз. Ол әлем, Азия біріншілігі немесе республикалық турнир болсын еш босаңсымаймыз. Қазір біздің құрама өздік спортшылармен жасақталған. Жыл басында Теміртауда өткен қысқы ел чемпионатында командалық есепте бірінші орын алдық. Ерлерден бөлек жасөспірім спортшыларымыз да тамаша дайындық деңгейін көрсетіп жатыр. Олар Нұр-Сұлтан қаласында болған турнирде жеңімпаз атанды. Эпидахуал тұрақтанып, Шымкенттегі жарыс өтіп жатса, жетісулықтар жүлдесіз қайтпайтынына сенімім мол. Құрметті ағайын, бүгінге осы, келер күні амандықта қауышайық.